Жаңалықтар уақыты, сіздермен бірге Мақпала Субайқызы, қайырлы күн. Елбасы Ангела Меркельді Германия канцлері лауазымына қайта сайлануымен құттықтап жеделхат жолдады. Нұрсұлтан Назарбаев екі ел арасындағы өзара тиімді ынтымақтастық одан әрі дами түсетіндігіне сенімін жеткізді. Өткен парламенттік сайлаудағы жеңісіңіз Германия азаматтарының сізге, сондай-ақ Германия Федеративтік Республикасының Еуропадағы және әлемдегі орнын нығайтуға, еліңіздің әлеуметтік экономикалық ахуалын жақсартуға бағытталған саясатыңызға деген сенімнің дәлелі. Сізге осы жауапты қызметте табыс тілеймін. Сондай-ақ Германия халқының өсіп өркендеуіне ниеттестік білдіремін деген жеделхатта. Бүгін Астанада Орталық Азия мемлекеттерінің басшылары кездеседі. Қазақстан, Қырғызстан, Тәжікстан мен Өзбекстан президенттері бас қоспақ. Алайда Түркменстан басшысы Гурбангулы Бердімұхамедов белгілі себептермен Елордаға келе алмайтын болды. Оның орнына кездесуге Меджлис төрағасы Акжа Нурбердиров қатысады. Бүгінгі келіссөздер өзара конструктивті диалог орнатып, өңірді тұрақты дамытуға қатысты сұрақтар бойынша ынтымақтастықты нығайтуға бағытталған. Ал күннің екінші жартысында қазақ пен өзбек елдерінің басшылары Қазақстандағы Өзбекстан жылын ресми ашады. Мерекелік гала-концерт өнер майталмандарының қатысуымен өтпек. 7-20-25 бағдарламасының іске қосылуын Тараз халқы асыға күтіп отыр. Жергілікті билік болса, құрылыс қарқынын арттырып, жеңілдікпен берілетін үйлер санын мейлінше көбейтпекші. Себебі облыста 21 мыңнан астам адам баспана кезегінде тұр. Олардың басым бөлігі көпбалалы отбасылар, жалғызбасты аналар мен әлеуметтік жағынан әлсіз топтар. Көбі армандаған баспанасына қол жеткізу үшін жылдар бойы кезек күтуге мәжбүр. Ал мемлекеттік бағдарлама бойынша тұрғызылатын пәтерлер барлығына бірдей жете бермейді. Салтанат Абдуалиеваның пәтер кезегінде тұрғанына 5 жылдан асты. Жалғызбасты ананың баспана сатып алатын ақшасы жоқ. Туыстармен бірге пәтер жалдап тұрады. Ал ипотекалық несие алуға оның шамасы келмейді. Проценттер жоғары болады. Бірінші пайыздар жоғары болады. Мысалға жарты пайызын құйып қою керексің, одан кейін жылдық несін бөліп береді. Ол жағы маған кішкене ауырлау. Жалақым да жетпейді оған. Бір тапқан табысым баламмен өзімнен артылмайды. Осылайша жеке меншік баспанаға қол жеткізу салтанат секілді талай жанның орындалмас арманына айналды. Таразда пәтер бағасы тым қымбат болмағанымен елдің табысы да тиісінше жоғары емес. Сондықтан дәл қазір жылжымайтын мүлік нарығына өзгерістер аса қажет деп отыр мамандар. Это 50% первоначальный взнос. Банктер 50% алғашқы жарна сұрайды. Оған қоса кепіл болатын адам табу керек. Жалақысы жоғары. Сондағысы сізге ең төменгі 10%-дық үстемемен береді. Оның өзінде мұндай шартпен бізде екі-ақ банк жұмыс істейді. Қалғандарында 15%-дан жоғары. Құжат жинап төлей алатындығын дәлелдеймін дегенше адам таусылып бітеді. Расымен де банктердегі қазіргі несиелеу шарттары халықтың қалтасына салмақ салып, амалсыз артық төлеуге мәжбүрлейді. Ипотекалық несие пайызының төмендеуі елбасы ұсынып отырған бағдарламаның ең тиімді тұсы дейді сарапшылар. Бастапқы жарнаның 20%-ға дейін төмендеуі де пәтер алуды жеңілдете түспекші. Бір ғана мысал, бүгінгі дейін тұрғын үй құрылыс жинақ банкінде 30% алғашқы жарна жинаған жамбылдықтар саны 575 адамды құрап отыр. Ал жаңа бағдарламамен есептелсе, баспанаға қол жеткізуге мүмкіндігі бар азаматтар қатары бірден 1400-ден асады. Елбасымыз көрсеткен бағдарлама іс жүзіне асатын болса, онда ипотекалық заемдар әрине арзандайды. Құрылыс саласы жақсы дами бастайды. Кіші және орта бизнес жақсы дамиды. Жалпылап айтқан кезде біздің экономикамызға оң мультипликативті әсер қалдырады деп өзім ойлаймын. Енді кезекте жаңа бағдарлама беретін мүмкіндіктерді халықтың тиімді пайдалануына жағдай жасау қажет. Ол үшін жергілікті билік аймақтағы тұрғын үй құрылысына қарқын бермекші. Сол себептен биыл бюджет есебінен соғылатын үйлер саны едәуір артып отыр. Бюджеттен бастап отырған үйлердің санын біздің облыс әкімінің қойып отырған талабы 20 үйге жеткізу, 1600 пәтерге жеткізу болып отыр. Сонымен бүгінгі күнге жұмыс жүріп жатыр. 2018 жылға жоспарымыз
399 мың шаршы метр болып отыр. Сонда қазір аймақта жеке компанияларда өз қаржысына тұрғын үй салуды қолға алып жатыр. Облыс әкімдігі салымшылар банктер мен құрылыс фирмалары арасындағы іс-қимылды үйлестіруге кіріскен. Ал жалпы жоспарға сәйкес 2018-2019 жылдары барлық қаржы көздерінен аймақта 2700 пәтерді пайдалануға беру көзделіп отыр. Нұржан Мергенбай, Бақытжан Бапаев, Руслан Ахатілла, Тараз, Хабар 24. Енді еліміздің валюта нарығындағы соңғы деректерге тоқтала кетейік. Қазақстан қор биржасындағы таңғы сессияның қорытындысы бойынша бірақ долларының орташа бағамы 321 теңге 70 тиын. Сода сатық көлемі 80 миллион ақш долларынан асты. Оған қаржы нарығының 25 мүшесі қатысты. Хабарымызды жалғастырамыз. Еліміздің бала құқықтары жөніндегі уәкілі Зағипа Балиева оңтүстік Қазақстан облысы Сарағаш ауданындағы зорлық құрбаны болды деп отырған 7 жасар оқушыны өзімен бірге Астанаға алып келмек. Кеше түнде Шымкентке ұшып барған Зағипа Балиева жәбірленуші тараппен жүздесіп, Астанада балаға қайтадан кешенді және тәуелсіз сот медициналық сараптама жасайтынын мәлімдеді. Ол үшін мемлекеттік органдар тарапынан барлық жағдай жасалып отыр. Балаға қатысты қандай да бір шешім қабылдауға әлі ерте. Барлығы сараптама қорытындысы шыққаннан кейін белгілі болады дейді. Зағипа Балиева сонымен қатар болашақта оның басқа жаққа қоныс аударуына, баспанамен қамтылуына жағдай жасау жағы қарастырылып жатқанын айтты. Бұл мәселеге жеткіншектің әжесі де, анасы да өз келісімін берген. Баланы өз көзіммен көріп, жағдайын білу үшін Шымкентке келдім. Оның жай күйімен танысып шықтым. Қазір ол қауіпсіз жерде, жанында әжелері бар. Анасымен де сөйлестім. Ол да сараптама жасауға келісті. Ертен бәріміз бірге Астанаға жүреміз. Сосын мемлекеттік орган өкілдері кешенді тәуелсіз сараптама жүргізуге дайын. Оңтүстік Қазақстан облысы Сарағаш ауданында болған осы жағдайға байланысты бүгін облыс әкімі Жансейіт Түймебаев шұғыл жиын өткізді. Онда бірқатар құқық қорғау органдарының өкілдері мен аудан басшыларының жұмысы үйлестіре алмағаны өткір сынға алынды. Нәтижесінде Сарағаш аудандық жергілікті полиция қызметінің басшысы жұмыстан босатылды. Ал аудан әкіміне қатаң сөгіс жарияланды. Облыс әкімінің білім саласына жауапты орынбасары қатаң ескерту алды. Сондай-ақ нөмірі 73-74 мектептердің басшыларына қатысы қызметтік тексеріс жүргізуіне байланысты білім ошағының директорлары жұмысынан уақытша шеттетілмек. Ақмола облысында жалғанды жалпағынан басып жүрген тәртіп сақшыларының айла шарғысы әшкере болды. Облыстық ішкі істер департаментінің бірқатар лауазымды тұлғалары қылмыстық әрекеті үшін қамауға алынды. Жемқорлыққа қарсы агенттік пен ұлттық қауіпсіздік комитеті олардың Қазақ алтын кенші шахтасындағы заңсыз алтын өндірісін бүркемелеп, кінәлілерді жасырып келгені анықталды. Қылмыстық топқа Степногор ішкі істер басқармасы басшысының орынбасары мен осы мекеменің екі жедел уәкілі, Ақсу, Бестөбе полиция бөлімдерінің басшылары және дәстүрлі емес діни ағым өкілдері мүше болған. Лауазымды тұлғалар қомақты көлемде пара алып келген. Тінту кезінде ұсталған азаматтардан 23 миллион теңге ақшалай қаражат, алтынның шашыраңқы және түйіршіктелген түрі мен қару-жарақ және жарылғыш заттар табылды. Күдіктілер түгелдей Көкшетау уақытша ұстау абақтысына қамалып, тергеу амалдары басталып кетті. Таразда террористер ұшақты басып алып, жолаушыларды тұтқындады. Бейресми мәлімет бойынша әуе кемесінің ішінде 15 жолаушы болған. Қаруланған екі лаңкес адамдарды шығармай ұстап отыр. Осындай сценариймен облыстың терроризмге қарсы күрес жедел штабы оқу жаттығу өткізді. Дабыл бойынша өңірдің барлық күштік құрылымдары шұғыл жұмысқа кірісті. Олар бірден Әулиеата халықаралық әуежайын қоршап, қылмыскерлердің жолын кесу бағытындағы дайындықтарын пысықтап, шеберліктерін шыңдады. Барлық іс-әрекет мүмкіндігінше шынайы жағдайға ұқсас ұйымдастырылған. Түрлі қиындықтарды еңсеру үшін арнайы техникалар тартылып, сарбаздар мен түрлі сала қызметкерлері жұмылдырылды. Бірақ кейбір құпия мәліметтер мен іс-қимылдар қауіпсіздік мақсатында жарияланбады.
Хабарымызды жахан жаңалықтармен жалғастырсақ, Пәкістанның шығысында орналасқан Лахор қаласында жарылыс болды. Салдарынан 9 адам қаза тапты. Қатарында құқық қорғау органының 5 қызметкері бар, тағы 20-сы түрлі деңгейдегі жарақат алған. Рейтер ақпарат агенттігінің дерегінше, жанкешті өзін-өзі полицейлер бөлімшесінің жанында жарып жіберген. Мамандардың айтуынша, террористер бейбіт тұрғындарға емес, тәртіп сақшыларына шабуыл жасамақ болған. Лаңкестікті Талибан экстремистік тобының мүшелері мойын алды. Боливияда сәрсенбі күні Пальмасола деп аталатын түрмеде бас бостандығынан айырылған 9 адам қаза тауып 30-ға жуығы түрлі деңгейдегі жарақат алған. Бұл туралы жергілікті ақпарат құралдары хабарлады. Түрмеден түрлі қару жарақ пен есірткі тапқан полицейлер рейд ұйымдастырмақ болып, оның соңы тұтқындармен қақтығысқа ұласып кеткен. Боливия полициясы өкілінің айтуы бойынша атыс кезінде 6 тәртіп сақшысы жарақат алған. Естеріңізге сала кетейік, 2013 жылы бұл түрмеде осындай қақтығыстан 34 адам ажал құшқан еді. Айта кеткен жөн, Латын Америкасындағы колониялардың көпшілігі лық толы, бос орын жоқ. Мысалы, осы Пальмасола абақтысында қазір 5000-ға жуық адам қамауда отыр. Құқық қорғау органдарының қызметкерлері әуел бастан-ақ агрессия танытты. Тіпті бізге қарсы бұрышты газ қолданды. Абақтыда кішкентай балалар бар, соларды ойласақ айтеді. Олар өлтіріп, ақшамызды алып кетіп жатады. Мына абақтыда әділдік деген нәрсе атымен жоқ. Нью-Йорк қаласында 10 000-дай оқушы ереуілге шықты. Олар зорлық, зомбылық пен суық қарудың еркін сатылымына наразылық білдірді. Манхэттеннің орталық көшесінде өткен бұл шеруге өзге штат мектептері де үн қосты. Ақштағы меншікті тілшіміз Майра Бірахманова осыған орай сабақтың тоқтатылғанын хабарлады. Наразылық акциясы күндізгі сағат 10-да басталып, 17 минутқа созылған. Бұл шара Флорида штатының Парклэнд қаласындағы атыс салдарынан құрбан болған 17 оқушыны еске алу құрметіне орайластырылған. Қару жарақты сатып алу мен сақтау жолдарын заң бойынша қатаңдату керек. Атыс қаруын еркін сатып алу жақсылыққа жетелемейді. Келер жолы біз ажал құшуымыз мүмкін деп ұрандатқан жастар өз ойларын ашық жеткізді. Жалпы ақшта мектеп оқушылары үлкен үреймен өмір сүреді. Себебі олар сабаққа баруға қорқады. Ал ата-аналар баласының оқудан аман есен үйге оралған тілеп отырады. Аляскадан бастап Флоридаға дейінгі штат оқушылары ақш конгресіне осы жайтқа байланысты қатаң заң жобасын қабылдауды талап етті. Айта кету керек, Флорида штатында 21 жасқа толмағандарға қару жарақ сатылымына тыйым салынды. Ал келесі наразылық шеруі наурыз айының соңына жоспарланып отыр. Қазан айында Ақтаудан Дубайға тікелей әуе рейсі ашылады. Абу-Дабиге арнайы сапармен барған Маңғыстау облысының басшылары мен Fly Dubai әуе компаниясы арасында жаңа әуе қатынасын іске қосу туралы меморандумға қол қойылды. Құжатта екі аймақ арасында байланыс орнап, оны дамыту үшін қолайлы жағдай жасау көрсетілген. Тараптардың айтуынша, жаңа желі Біріккен Араб Әмірліктеріне Қазақстаннан және шекараласы Ресей, Түркменстан мен Өзбекстан елдерінен баратын туристер санының өсуіне жол ашады. Бұл өз кезегінде Ақтау халықаралық әуежай арқылы ұшатын транзиттік жолаушылар санының артуына мүмкіндік береді. Біздің Ақтаудан Дубайға тікелей жол қатынас болғаннан кейін біздің және де көршілес қалаларымыз Атыраудан, Оралдан және де Ақтөбеден, Қызылордадан да жолаушылар осы мүмкіндікті пайдаланады деп ойлаймыз. Ол біздің өңірге, біздің өңірге деген үлкен бір жетістік деп ойлаймыз. Бұл компанияның арқылы ары қарай басқа мемлекеттерге де шығуға мүмкіндік туады. Қазір Қазақстан мен Біріккен Араб Әмірліктері арасында барлық салада байланыс нығайып келеді. Әсіресе Маңғыстау өңірі мен экономика және бизнес саласында қатынас қарқын алуда. Сондықтан да біз екі өңір арасында жаңа әуе рейсін ашуға мүдделіміз. Бұйырса алыс-беріс пен барыс-келіс артады деп сенеміз.
Еліміздің қарулы күштеріне және басқа да әскери құрылымдарға көктемгі шақыру маусым басталды. Әскери бөлімшелерді толықтыру территориялық және экс-территориялық принцип бойынша жүргізілет дейді мамандар. Шақырушыларды бөлі және іріктеу кезінде алдын ала тексеру нәтижесімен олардың алған мамандықтарда ескерлет. Алматы қаласынан да мерзімдік әскери қызметке шақыру жұмыстар басталды. Мыңнан астам жас отан алдындағы азаматтық борышын өтеуге тас түйін дайын екендіктерін мәлімдеді. Алған тапсырмамыз бойынша Алматы қаласының азаматтары Қазақстанның барлық түкпір-түкпірінде әскерге барады. Оңтүстік өңірдегі, солтүстік өңірдегі әскери бөлімдерге біз сол алған тапсырмамыз бойынша алдымен шекара әскерлерінің бөлімдерін жасақтаймыз. Сосын Қорғаныс министрлігінің әскери бөлімдерін, содан кейін Ұлттық гвардия әскери бөлімдерін жасақтаймыз. Еліміздегі ең ауқымды стартап Қазақстан жобасының екінші маусымында бақсынайтын 40 компания іріктелді. Экономиканың дамуына үлес қосар жоба ұсынған жас кәсіпкерлер алғашқы іріктеуден кейін 20 000 доллар көлеміндегі қолдауға ие болады. Ал екінші іріктеуден өткен бастамаларды жүзеге асыру үшін инвесторлар тарапынан 100 000 доллар бөлінеді. Оған қоса ақштағы кремний алқабында тәжірибеден өтуге жолдама беріледі. Жалпы бұл байқауға қатысу үшін 900 компания өтініш берген. Ұйымдастырушылар жыл соңына дейін үздік жоба ұсынған 200 жас компанияға жолдама бермек. Программа бағдарлама бойынша басым бағыт тау-кен өндірісі, ауыл шаруашылығын дамыту және жаңа технология саласына берілуде. Олар үшін қаржыландыру көздері жылдам табылады. Сонымен қатар бізге келіп түсіп жатқан өтініштер мен жаңа жобалардың көбі цифрландыру бағдарламасына сай келеді. Бұл да елбасының бағыт берген саласының бірі. Ал Оралда жас ғалымдардың конференциясы ұйымдастырылды. Онда ғылым саласында басымдыққа ие 300-ден астам баяндама тыңдалды. Шара барысында шаһардағы жоғарғы оқу орындарымен қатар Алматы, Мәскеу, Санкт-Петербург, Уфа, Тамбов, Саратов және Самара қалаларынан келген студенттер мен магистранттар ғылымның әр түрлі саласы бойынша қолға алынған жаңа жобаларды талқыға салды. Олардың қатарында филология, құқықтану, логистика және IT технология саласындағы ғылыми еңбектер бар. Кез келген жаңғырудың негізі адам капиталына тәуелді. Ал ғылымның міндеті қазіргі заманғы проблемаларды шешудің жаңа мүмкіндіктерін ұсыну дейді ғалымдар. Рухани жаңғыру мәселесі де осы конференциямызда басты мәселе. Яғни рухани жаңғыру ол бір күнде, бір жылда жаңғыра салатын, бір жылда өзгере салатын нәрсе емес, бірақ бұл ұзақ процесс. Елбасы рухани жаңғырудың негізі қағидаларын бізге көрсетіп берді. Мәселен, әжептәуір дамыған ұлттың, кезген ұлттың өзінің ұлттық коды болады деп атап көрсетті. Ал ұлттық код неге сүйенеді? Ол тіл, әдебиет, тарих, мәдениетке сүйенеді. Бүгінгі біздің университетіміздің қабырғасында өтіп жатқан рухани жаңғыру атты конференцияны қатысу мен үшін үлкен дәреже. Және бұл конференцияда елбасымыз айтып өткендей, жолдауында да айтылған осы рухани жаңғыруға байланысты бағыттарын одан да әлде де тереңірек түсініп, алдағы уақытта сол бағыттармен және де мәселелермен жұмыс істеуге біздер студенттер дайынбыз. Журналистік салада қызықты әрі шынайы материал қаузайтын репортер маманы қай жерде болмасын сапалы телевизиялық өнім дайындайды. Қазақстандық әріптестеріне Беларусь теледидарының мэтрі, ондаған награда иесі, екінші ұлттық арнасының арнайы аға тілшісі Влада Корницкая қызықты да шынайы жаңалықтармен бөлісулеріне тілектестік білдірді. Дорогие коллеги, я поздравляю вас с этим праздником. Құрметті әріптестер, сіздерді осы мерекемен құттықтаймын. 60 жыл деген аз уақыт емес. Осы аралықта сіздер талай тұшымды дүние жасадыңыздар. Сіздер шынымен де посткеңестік кеңістікте көшбасшысыздар. Біздің сіздерден үйренеріміз көп. Мен сіздерге қызықты кейіпкер, шынайы, таңғаларлық оқиғалар мен сарқылмайтын оптимистік көзқарас тілеймін.
Шымкентте «Шымкент Билд 2018» деп аталған құрлыс және интерьер көрмесі өтіп жатыр. Оған саладағы озық технологияларын, сапалы өнімдер мен инновациялық жобаларын көрсету үшін еліміздің өндірушілермен қоса Өзбекстан мен Ресейден келген 30-ға тарта кәсіпорын қатысуда. Десекте көрмеде отандық тауарлардың үлесі басым, онда әрлеу материалдар мен түрлі құрал жабдықтар, лаксыр өнімдер қойылған. Құрлыс техникалар мен жылыту, су мен қамту жабдықтар да бар. Бүгінде мемлекет қаржысымен қолға алынған құрылыс жұмыстарында 90% отандық өнімдер пайдаланылады. Бұл мердігерлерге қойылған талап. Сондықтан да тауарлар сапалы әрі төзімді болуы тиіс. Көрмеге сондай материалдар қойылды. Құрылыс барысындағы құрылыстың сапасын жөндеуге, құрылысқа жаңа технология енгізуге өз пайдасын тигізетіне көзіміз жетіп отыр. Әсіресе бұл жерде өзіміздің қазақстандық тауарлар Алматыдан, Тараздан шығып отқан құрылыс материалдарының, өзіміздің шымкенттік құрылыс материалдарының бәсекеге қабілеттілігі көзге көрініп тұр. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Арнамыздан алыстамаңыздар.